Былай ғой, мен әдемірегін алсам деп едім. Бұл алғашқы кездесуім еді. Ой, жүрегің тарс тарс деп дүрсілдеп тұр ма? Бастан өткен ғой. Мә, мынаны ал. Бар, аға. Рахмет, аға. Апай, мына гүлді сізге берейін, маған мына кітапты беріңізші. Рахмет, рахмет, апай. Гүл алмасаң, мына кітапты алшы, өтінемін. Ал бұл гүлді мында закладка қылып қоярсың, керек болады. Мен Айтматовтың барлық кітаптарын оқығам. Ал мынаны сен оқып шық. Ішінде «Қызыл алма» да бар. Ал закладка үшін рахмет.